Сәлем, достар! Біз бүгін қандай ойын ойнаймыз? Лимбо ойын ойнаймыз. Достар, сіздер ойынның шартын білетін шығарсыздар, и так та көріп жүрген шығарсыздар. Мына жіптен барлығы өтіп, өздері қалаған затын алады. Біз мұнда ойынды бастаймыз. Бірінші кән, қыздар, өтеміз. Бізде бүгін қонақта кім? Айтпақшы, таныстырып өтейін: біздің үлкен қызымыз Латифа және де София, сосын Раяночка бізде қонақта. Достар, біз видеоның соңына дейін қарап, лайк басып отыруды ұмытпаңыздар. Ондай болса, біз ойынды бастаймыз. Кеттік! Давайте әске түсеміз. Мына жіп, қыз, достар, мына жіп барған сайын қысқара береді. Ойынның шарты сондай. Жоқ, Лати, мына жақтан бастайсың. Мында келесің, астына түсесің. Түс, екеуің де түсіңдер, қыздар. Осы жіптен бірінші былай былай өтесіңдер. Кәне, саған да ма? Так, бірінші ойынды бастамас бұрын мына жіпті біз кішкене қысқартамыз. Ойын сәл күрделірек болу үшін жіпті қысқартамыз, чтобы мына өткен кезінде сәл сложный болу үшін. Бізде мұнда қазір мынандай сыйлықтар бар екен. Ұтқан адамдар осы жақтан алып кете береді. Ал қазір ойынды бастаймыз. Так, достар, кім бірінші бастайды? Сулифа істеңдер. Кім ұтады, сол бастайды. Жоқ, сен шығып кеттің ойыннан. Сен қырып тастады ғой. Дайна бірінші бастай ма? А, София. Болмайды. Давайте, мына жаққа тұрыңдар. Достар, Раяна ойынды бастайын деп жатыр. Тұра тұр, осы жерде тұрады. Қазір мен айтамын, барады енді, барады. Достар, ойынның шартын білесіздер ғой, иә? Ойынның шарты мына жіптен, жіпке, короче, тимеу керек қой. Жіпке тимей, аккуратно өту керек. Ой, жандарым, бір біріне қолдау көрсетіп жатыр. Пока пока деппін ғой. Давай, давай, Раяна, сен бастайсың. Тоқта, бір, екі, үш. О, Раяна тиген жоқ. Раяна, тұра тұр енді. Так, Раяна, сен қандай зат аласың? Мұндан бір зат ала ғой. Молодец! Раяна өз таңдауын жасады. Кел, түсе ғой. Бірінші ойынды бітіріп алайық қазір. Кел, иә, сен қоя бер, абайлап өт. Аха, так. Енді мен ана. Екінші, екеуің сулифа істейсіңдер енді қайтадан. Раяна, сен істемейсің. Слива. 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 Болды. А! Так, так, Латифа, тұра тұрыңдар. Латифа вообще бірінші өтсін. Латифа, білесің ғой, иә, мына арқаңа тиіп кетпеу керек. Так, София, кән, былай тұр. Бір, екі, үш. Давай, Латифа, Латифа, Латифа! Тиіп қалды, Лати. Ну ладно, кейін ендігіде тағы да көресің. Болмайды, болмайды. Енді София істесін, сосын қайтып айналып келеміз саған. Ойынның шарты бойынша тимей өту керек еді. Латифамызға ештеңе қылмайды, қайтадан басынан көре саласың. Так, Софиюшка, иә, бастай бер. София жатып өтейін деді ғой деп қорқып. Аха, София өтті, молодец! Қандай зат аласың? Раяна, бері тұр. Так, қандай зат аласың, София, сен? Біреуін ал. Аха, молодец! Все, шығамыз енді. Софи, София бір зат алды, жүлделі болды. Енді келе ғой. Иә, енді сенің кезегің ғой. Енді Латифаның кезегі болады, сосын Раянанікі келеді. Өтіңдер абайлап. О! Так, так, қыздар, былай тұрамыз. Латиф әпшеге қолдау көрсетейік, достар, Латиф әпшемізге. Нені? А, жіпті пәске қою керек, иә, мен ұмытып кетіппін ғой. Бірінші раундта өтіп қойдық қой. Мен жіпті сәл пәске қояйын қазір. Латифа «ой» деді ғой сразу. Четвертый ряд, пятый ряд, шестой ряд, Давайте. седьмой ряд, восьмой. Сәл былай ашайық та, и төмен түсірейік. Так, достар, жіпті кішкене төмен түсіріп жатырмыз. Мягкий знак, тварный знак. Мягкий знак, твердый знак. София былай тұр, кән. Кән, қызым, сен ба? Байлайсың. Бір рет байласаң, жетеді. Все, кән. А можно почитаем, пожалуйста? Екеуін бірдей қылайық. Ана бірінші мен болайыншы. Конечно, сен. Жаңа өте алмадың ғой. Так, байлаулы тұр. Достар, міне, қараңыздар, аралығы өте кішкентай болып қалды енді. Қалай өте? Қалай өтсеңдер де, главное, тимей өтіңдер. Алдымен, артын, былай жанымен өтесіңдер ма, өздерің білесіңдер. Так. Қыздар, екеуің былай былай тұрамыз, қыздар. Латифа деп тұрсаңдаршы, қыздар, әпшелерің. Райана. Бір, екі, үш, ойын басталды. Лати, Лати, Лати. О, Латифа өтті. Латифа қандай зат алады екен? Ал, Лати, бір затыңды алып шыға ғой. Абей, у, кеттік. Қазір сен істейсің енді. Латифа вообще өтіп алсын. Латифа вообще өтіп алсын. София, София. Мына жаққа тұрамыз. Өт, абайлап өт. Жоқ, Раяна, сосын сен ғой. Кезекпен ғой, қызым. Сулифа істеп қойдық қой жаңа. Так, Раяночка. Раяна деп тұрайық, қыздар, қолдап тұрайықшы. Раяна. Ра, а, Раяна, стоп, стоп. Тиіп қалды, арқан тиіп қалды. Артқа, иә, жіпке тиіп қалдың сен. Раянаның көңілі түсіп кетті. Тағы істейміз қазір, тағы айналып, Латифа сияқты айналып істейміз, кел. Енді Софияны көреміз. Кел, Раяна, өтсе, жаным. Балапан, абайла, өте ғой. Абайла. Так, қыздар, Софияға қолдау көрсетейік. София! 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 Ой, о, Софияны қараңдар, біледі қалай өту керек екен. София! У! Әнекей, машалла. София өтті, өзінің затын алды. Кән, не алдың, Софи? Шоколад алыпты. Карамелька. Все, давайте. Енді жіпті одан ары төмендетеміз. Латифаға Раяна көмектесіп жатыр. Кішкене төменірек байлаймыз. Аха. Ойбай. Ешкім өте алмайтын шығар. Алып кеттім ғой мен құран бесінде. Міне, достар, Раянамыз кішкене ренжіп қалды. Раяна, ештеңе қылмайды, тағы да әлі өтесің ғой. Ұтасың сөйтіп, хорошо? А, Раяна? Жыламаймыз. Ке. Бірінші әпше өтеді, әпшенің кезегі ғой. Сосын сен өтесің. Әпшесі көндіріп жатыр Раянаны. Так, тұра тұр. Латифа өтейін деп жатыр. Достар, қараңыздар, біз жіпті төменге қойып қойдық. Прям вообще слишком. Мынадан өту керек екен, Латифа. Қазір, қазір, қазір шешеміз. Әпше ойнамасын. Қыздар, мына жаққа тұрамыз да, и әпшеге қолдау көрсетеміз, кән? Екеу. Давай, әпше, давай. Ей! Олай болмайды ғой, Латифа. Астынан өту керек қой. Латифа. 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 О, а, аяғын тиіп кетпесін. Молодец, Латифа өтті. Так, Лати, қайсысын таңдайсың? Молодец, Латифа, шоколадтарды таңдады. О, давай, келе ғой. Умница, красавица. Күшті, күшті, күшті. Так, енді Раяна. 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 Рая. Жатты ғой Раяна, қатты қорқып қалған ғой деймін. Раяна. Раяна. У, Раяна өтті. Так, Раяна, не таңдайсың? Мақұл. Жоқ, бәрін ал. Шар, шар ма? Шардың бәрін ала бер. Алды Раяночка. Ух ты! Давай, аккуратно. Так, енді Софиюшка. Достар, Софияға қолдау көрсетеміз. Кән, София, София бола ғой. Софиюшка, абайла, тиіп кетпесін арқан. Өте Софиямыз өте қатты дайындалды. Софияның бойына өте кішкене ғана болып тұр жіп, бірақ София оған қарамастан өтіп кетті. Молодец! Ол енді тоже болды. У, қайсысын аласың, Софи? Болмайды, біреуін ал, біреуін ал. Молодец, Софиюшка, таңда, таңдай ғой. Мақұл. Міне, достар, бізде екі зат қалды. Біздің жібімізді қараңыздар, достар, төменге түсіп кеткен. Вообще, мына жерден білмеймін, қалай өте ала ма, өте алмай ма ана қыздар. Міне, қараңдар, достар, жібіміз қалай қысқарып кеткен. Ойла, Латифа, өте аласың ба сен? Латифа өте аламын деп тұр. Раяна, сен ше? Раяна без проблем өтетін шығар, иә. Так, кімнің кезегі келді? Так, Латифаның ба? Латифаның кезегі келген, иә. Давай, Латифа, кан, Лати, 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 Латифа, Латифа, Латифа. А, Латифаға көмек беріп жатыр. Лати! А! А, тиіп қалды ма? Тиіп қалды, аяғың тиіп қалды. Лати, аяғың тиіп қалды, болды, тоқта. Ойын тоқтатамыз. Тиіп, иә, тиіп қалды, тиіп қалды, иә. Иә, енді Раяна өтеді. Лати, ренжімейміз. Ештеңке қылмайды, қазір тағы да айналып келеді, сол кезде қайтадан өтесің. Латифа зорға постаралась, болмады, иә. Ештеңке қылмайды. Енді Раяна, аттап өтесіз. Так, Раяночка, өте ғой. Раяна, Раяна, Раяна. У, мұрны тиіп кетейді, мұрныңды ма, Раяна? Аяқтарың тимесін. О, Раяна өтті. Күшті, күшті, күшті. Раяна, қайсысын аласың? Вау, стики алды. Енді Раяна, молодец. Так, енді Латифа қайтадан өту керек, потому что, достар, Латифа тағы да сынап көрмеші. Раяна, кел, өтеміз. Болса, тез, тез өтіп кет. Молодец, Раяночка. Так, Латифа, тағы да бір көр, последний шанс. Сенен кейін София өтеді, если өте алмасаң. Латифа, давай, достар, Латифаны қолдаймыз. Латифа, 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 Лати. Ұстама, ұстама, Раяна, көмектеспей өзі өтеді. Латифа вообще өте алады, аяғы тиіп кетпесе болды. Латифа! У, Латифа өтті, машалла, өтті, өтті ана. У, мандарин, полезный фрукты да алды. Молодец, Латифа қыз. Достар, осымен ойынымыз аяқталды. Аша бер. Достар, осымен ойынымыз аяқталды. Достар, если ойын ұнаған болса, қызық болса, иә, подписаться етуді, иә, ұмытпаңыздар обязательно. Если ойын қызық болса, біз тағы да осындай ойындар түсіретін боламыз, иә. Иә. Пока пока. Пока-пока.